Болашақта мен кім боламын, қандай маман иесі атанамын? Адам өсе келе өз болашағы жайлы көп ойланады екен. Аида, не ойлап кеттің? Мен өскенде сіз сияқты ұстаз болғым келеді. Арман алға жетелейді. Мен арманымды іске асыру жолында оқушы кезімнен бастап түрлі іс-шараларға қатысып, әртүрлі бастамаларды іске асыруға ұмтыламын. Сүлеймен Демирел атындағы Қазақ-Түрік университетінің ғылыми бағыттағы филология факультетін бітіріп, ұстаз атануым зор жауапкершілікті жүктейді. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақылдығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, ұстаз болу адамның асылдығы. Өмірдегі көп мамандықтардың ішінде жан-жақты білімділікті, икемділікті, шеберлікті, ерекше шәкіртжандылықты, мәдениеттілікті, мейірімділікті қажет ететін мамандық та ұстаздық мамандық. Жаңа Қазақстанымыздың болашағы жастардың қолында десек, ал жастардың тағдыры ұстаздардың қолында, яғни біздің қолымызда. Болашақта елін, жерін сүйетін, тілін, дінін құрметтейтін, білімді де саналы ұрпақ тәрбиелеу ұстаздардың басты міндеті деп түсінемін. Мен жас ұстаз ретінде егеменді еліміздің болашақ ұрпақтарын тәрбиелеуде барлық білімім мен күш-жігерімді аямай еңбек ететінімді айтқым келеді. Еліміздің ертеңі білімді де жігерлі ұрпақтардың қолында екендігіне мен кәміл сенемін.